Назарларыңызда информбюро. Жоғарғы оқу орны түліктерінің 60% университет бітірген соң өз мамандығы бойынша жұмыс істемейді. Бұл Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының арнайы жүргізген терең зерттеуінің қорытындысы. Ал жастармен жұмыс істейтін жеке оқу орталықтарының өкілдері түліктердің өзі оқыған мамандығына адал болалмауының себебін о баста мамандықты дұрыс таңдай алмағаннан дейді. Тіпті осыдан 4 жыл бұрын университет қабырғасымен қоштасқан түлектерде өз мамандығымен жұмыс таба алмай жүр. Осындай жағдай қайталанбас үшін 11 бітіретін оқушы мамандық таңдауда неден қателеспеу керек? Алдымен аңдатпа. Мектеп бітіруші түлек мамандық таңдауда неге мән беруі керек? Бірақ ол мамандық бойынша бізде жұмыс бар ма, жоқ па? Неге жастар университетке 4 жыл уақытын жұмсағысы келмейді? Диплом қажеттілігі де жоқ шығар. Бүкіл дипломсыз да мысалы бала мысалы өз бір сүйіктісімен айналысып істеп жүр. Гранты көпке бару керек пе, жүрек қалауын таңдау керек пе? Заң факультетіне келеді студенттер. Заңгерлік мамандық заңсыз баюдың құралы деп санайды. Бізде мамандықты бала емес, ата-анасы, мұғалімі немесе туған туысы таңдайды. Өз қалауы ескерілмеген оқушы өзіне түсініксіз мамандыққа да солай атүсті қарайтын болады дейді мамандар. Мамандық таңдауда тағы неден қателеспеу керек? Биыл қандай мамандықтарға сұраныс жоғары болады? Сюжет көрейік. Алматыдағы дарынды балаларға арналған мектеп оқушысы Арайлы Масылбекқызы ұлттық бірыңғай тестке дайындау үшін жеке оқу орталығына келіп жүр. Алтын белгіге үміткер оқушы болашақ мамандығын ұзақ таңдағанын айтады. Бастапқыда туыстарының таңдауын ескергенмен кейін өзі қалаған мамандық туралы зерттеп, ұстаздарымен ақылдаса отырып, ақпараттық жүйелерге тоқтапты. Өзім интернеттен ақпараттар іздедім және ұстаздарымнан, яғни білікті мамандардан көмек сұрай отырып, солардың пікірлерімен қосылып, өзіме қажетті және өз қабілетіме сай мамандықты таңдадым десем болады. Арайлым секілді биыл 11-ші сынып бітіретін түлектермен тығыз байланыста жұмыс істейтін орталық өкілі Әлібек Есенов қазіргі жастардың мамандық таңдауы да талабы да басқаша дейді. Бұрынғы түлектер жылда уақыт жұмсайтын оқу орындарын қазіргі жастар аз ғана уақыттың ішінде игергісі келеді. Сондықтан олардың осы шапшаңдығы, қабілеті және қызығушылығы ерекше ескерілуі тиіс дейді ол. Ал грант осы екінші мәселе. Бірінші сүйіктісіне қарай таңдап қызықтыру керек балаға. Қазіргі таңда Қазақстанда 175 мамандық бар. Көбісі ашылмай қалған. Бізде айналдырған сол 7-8 мамандық. Ата-ананда білетін, мектепте мұғалімде білетін. Ең мықты білімді деген адам өзі сол 7-8-ді артық білмейді. Әлібек Есенов балаға білім бергенде білмегенін емес, білгенін шыңдауға күш салынуы тиіс дейді. Математиканы сүймейтін баланың махаббатын мәжбүрлеп оятудың тиімсіз екенін айтады. Оқу орталығының өкілі биыл диплом беріп оқытылуы міндеттелмеген тәуекелді басқару, уақытты басқару, диетолог, таргетолог, маркетолог мамандарына сұраныс артқанын айтқанымен, негізгі 3 мамандықтың сұранысы үлкен болады деп болжап отыр. IT мен кинопедагогика дейді. Киноға ол фильм жасау мүмкін, короткометражды кино түсіру мүмкін. Сол үшін мұғалімдік ол өте актуалды. Ол Қазақстанда бізде бағаланбайды. Сол үшін мұғалімдікті үшінші болып айтып жатырмын. А негізі әлем білесіздер, бүкіл дамыған елдің барлығы әлемнің ең алғашқы 5 елдің ішіне кіретін Сингапур, Финляндия, Жапония. Үшеуінде де ең айлық көп алатын, ең бақуатты. Ұстаздың жағдайы жасалмаған жиі айтатын Ерсайын Ерғожа мырза мамандық таңдау мәселесінде оның қазіргі қоғамға қажеттілігі де ескерілуі тиіс дейді. Мамандық таңдаған кезде әрбір ата-ана өзінің деңгейіне байланысты өздерінің балдарына бағыт-бағдар береді. Бірақ ол бағыт-бағдар біздің Қазақстан елінде қажет па, қажет емес па, ол есепке алынбайды. Орынбасар Тілепберген заңгерлік мамандықты баюдың заңсыз жолы деп есептейтін жастардың жаппай бұл мамандықты таңдауына түбегейлі қарсымын деп отыр. Жылына 500 бала юрфактан қазгуден ғана өтеді. Каргуң бар, ЕНУ-ң бар, кете береді. Ол белгісіз уже. Болашақ мамандығыңызды өзіңіз таңдадыңыз ба? Мамандық таңдауда қай нәрсеге назар аудардыңыз деген сауалмен 50 оқушыға сауалнама жүргіздік. Олардың 31-і өз таңдауым десе, ата-анаммен ақылдаса отырып, ортақ шешімге келдім деп 19 оқушы жауап берген. Ал жоғары оқу орнын бітірген 8800-ге жуық түлек арасында сауалнама жүргізген Атамекен олардың 60% өз мамандығымен жұмыс істей алмағанын айтады. Өз мамандығын бітіріп, жұмысқа орнала салмаған осы ауыл шаруашылығы мамандығы. Оның көрсеткіші 50%.
Әлгінде елі оқушыға жүргізген сауалнамада мамандық таңдауда қай нәрсеге назар аудардыңыз деген сұрақ болған. Оқушылардың 8-і грант көп бөлінетін мамандыққа назар аудардым депті. 6-ы жалақысы жоғары мамандыққа назар салдым деп жауап берген. Бірақ біз бүгін сұхбат алған оқу орталығының өкілі жалақысы жоғары мамандық болмайды. Жалақысы жоғары маман ғана болады. Сондықтан мамандық таңдауда бұл жағдайды ескермеген жөн деп кеңес береді. Сондай-ақ мамандар оқушының қызығушылығы мен қабілеті гранттан да маңызды дейді. Өйткені қайда келгенін білмей отырған студентке қарағанда, сүйген ісін үйренуге келген студенттен жақсы маман шығады дейді. Бүгінгі айтпағым осы.